ақпараттар Ақтөбе облысының Мәртөк ауданында егіннің түсімі жылдағыдан екі есе төмен. Шаруалар оған жаздың ыстық, күздің жаңбырлы болуы себеп дейді. Жалпы аудан бойынша 115 мың гектар алқапқа дән себілген, оның басым бөлігіне дәнді дақыл, 11 500 гектарына майлы дақыл, 22 мыңнан мал азығы егілді. Жиын терім жұмыстары жаңбырға байланысты бір аптадан бері іркіліп қалған еді. Қазір 32 шаруашылықта егін орылып жатыр. Орташа түсім гектарынан 7,4 центнер. Барлық жұмыс ай соңына дейін аяқталуы тиіс. Шаруа қожалықтары жеңілдетілген жанар жағар маймен қамтылған. Әлі жер ылғалылау дегенмен жұмыс басталып жатыр. Бұйыртса осы айдың аяғына дейін толық осы 115 мың гектарды толық жинап қамбаға құямыз деген жоспарымыз бар. Жалпы орта өнімдік түсінімі 8,8 центнер беріпті гектарынан.